Мысықтардың өрмекшінің торынан қорқу феномені ғылыми түрде зерттелмеген және нақты дәлелдер жоқ, бірақ кейбір мүмкін түсініктемелер бар. Мысықтар өте сезімтал және сақ жануарлар, сондықтан тордың текстурасы мен қозғалғыштығы оларды шошытуы мүмкін. Өрмекшінің торы жанасқан кезде жабысқақ және күтпеген сезім тудырады. Бұл мысықтар үшін жайсыздық тудыруы мүмкін. Тағы бір себеп мысықтардың айналасындағы кез келген өзгерістерге ерекше сезімтал болуы. Өрмекшінің торы кенеттен байқаусызда байқалса немесе денесіне жабысып қалса, бұл оларды шошытуы ықтимал. Сондай-ақ өрмекшілердің қозғалуы мен тордың қозғалысы мысықтың инстинктіне қауіп ретінде қабылдануы мүмкін. Мысықтардың мінез құлқындағы бұл реакция олардың табиғатынан туындайды. Мысықтар жыртқыш әрі сақ жануарлар, сондықтан кез келген күмәнді зат немесе қозғалыс оларды бейсаналы түрде қауіп ретінде қабылдатуы мүмкін. Өрмекшінің торы өте жұқа және көрінбейтіндей болғандықтан, мысық оны байқамай кіріп кетуі мүмкін, ал тордың кенеттен денесіне жабысып қалуы біз ойлағаннан да үлкен шошыту әсерін тудырады. Сонымен қатар өрмекшілерде кейде мысық үшін қауіп болуы мүмкін. Кейбір улы өрмекшілердің бар екенін ескерсек, мысықтар инстинктивті түрде олардан аулақ болуға тырысады. Бұл жануарлардың сақтығы олардың торларына да таралады. Қорытындылай келе, мысықтардың өрмекшінің торынан қорқуы, олардың табиғи инстинкттері мен айналадағы қоршаған ортаны қабылдауына байланысты күрделі мінез құлықтың бір көрінісі.